Қала әкімінің марапаттау осылай басталды. Қабылдауға келгендер әр саланың тізгінін ұстап, талмай еңбек еткен азаматтар. Түрлі номинациялар аясында өткізілген шараның ең үлкен аталымы жыл адамы. Бұл атаққа лайықты Зульфия Габидуллина деп табылды. Ал жиынға 30-ға тарта қонақ қатысқан болатын. Облысымыздың бетке ұстаптары өнеркәсіптік және мәдени орталығы саналатын. Қаламыздың қазіргі таңда өткен жылдар келбетін сақтай отырып, жаңа заманауи көрікке ие болды. Жылдан жылға әлеуметтік экономикалық тұрғыда тек алға ілгерілеп, халықтың әл-ауқаты артып келе жатқан еліміздің өсу өркендеуіне қаламыздың қосып отырған үлесі өте зор. Салтанатты жиында 18 номинация бойынша үздіктер марапатталды. Олардың қатарында кәсіпорын басшылары, еңбек ардагерлері, ұстаздар, тіл мамандары, тәртіп сақшылары мен жарым жандар бар. Марапатталғандардың бірі Ахмет Жұмағұл. Білікті маман осы уақытқа дейін дзюдодан спорт саңлақтарын дайындап келген екен. Бүгін қала күні құтты болсын. Қаланың әкімі бізді марапаттап, құрметтеп, елеп отырмыз. Көп бір мыңға бір рахмет бізге. Спортқа көңілім, спортсмендерге көңіл бөліп осындай чемпиондар шығарып отыр. Әкімімізге көп рахмет айтамын. Бір сағатқа созылған жиын соңында марапаттауға ие болғандарға арнайы диплом беріліп, сыйлықтар табысталды. Нұрлан Асқар, Серік Тәжібаев, 77 News.